Иә, тағы да айтайын дегенім, сол мен 3 күні Қордайдан кеткен күні жолда келе жатқан кезде Қымбат звондады. Алыста болса да Қымбат жаным, үлкен рахмет саған. Сенің түсінгеніңе, сенің адамгершілігіңе, сенің соншалықты парасаттылығыңа мен басымды иемін. Өзім көрмесем де 43 жыл, бірақ айтқан сөзімді жерге тастамай, алыста жүрсе де, сонау Атырауда жүрсе де, сол жақтан келіп, табыстап, өзі жұмыстармен, командировкаға кеткен Бейбіт деген Жақыпов А классында оқыған біздің жолдас жігітіміз 20 мың теңге тастап кетті. Сол, водитель алып келіп беріп кетті кеше. Бүркітке рахмет. Бүркіт, сен маған ренжіме. Мен шындықты бетке айтатын адаммын. Бұрып сөйлей алмаймын. Жаратылысым сондай. Бірақ ешқандай ешкімге жаманшылық тілемеймін. Сондықтан мен кішкене сөзім қаттырақ айтсам ренжіме. Саған да үлкен рахмет. Алла разы болсын барлығыңа. Бүркіт досымыз да 20 мың теңге алып келіп тастап кетті. Бежібаева Бибігүлге, себебі мен Алматы келіп өзіңе жолығып беріп кетем деді. Мен айттым, мен үйде болмаймын. Менің 8 күні үлкен немерем 5-ке толып біз Табағанға кетеміз дегенмін. Гүлнар Ыдырысова А классында оқыған. Бішкекте тұрады, сонда тұрмысқа шыққан, бала шағасымен сонда. Айналайын жаным Гүлнар, сен де бір адамгершілігі мол парасатты адамның бірісің. Мен сені өте жақсы көремін. Сондықтан саған да үлкен рахмет жаным. Немерелеріңнің, бала шағаңның қызын көр. Амандық болса әлі кездесеміз, жүздесеміз. Ол күнде жақын қалған шығар. Ең бастысы аман болайық, деніміз сау болсын. Қалған енді ауыл ортасы, Алматы, бер жағы, ар жағы дегендей, өзіміздің ауылдағы жігіттерге, қыздарға, Алматыдағы, тағы да басқа аудандағы қыздарға, бәріңе, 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 бәріңе үлкен рахмет. Алла разы болсын барлықтарыңа. Жақтарың жерге тигенше жамбастарың, жақтарың түскенше жаманшылық көрмеңдер. Өмірде тек қана жақсылық болсын. Отырған орталарың, жүрген жерлеріңде әрқашанда той думан болсын. Мәртебелерің биік болсын, мерейлерің үстем болсын. Сендер үшін өте қуаныштымын. Ең бастысы аман жүріңдерші. Сендердің аман жүргендеріңді көргім келеді барлықтарының. Сағынысып тұрайық. Бір-бірімізді өстіп қолдап, қоршап, демеп жүрейік, мақтанып жүрейік. Осындай достарымыз бар екен. Ортамыз еш уақытта сиремесін, достар. Міне алдыда тамаша-тамаша мерекелер келе жатыр. Қазақстанның егемендігі. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, халқымыздың ынтымағы ажырамасын. Сол отырған еліміздің ішінде біздер аман болайық. Аман болайық. Еліміздің туы әрқашанда биіктен желбіреп тұрсын. Рахмет үлкен барлықтарыңа. Үлкен-үлкен рахмет. Достығымыз осындай әрқашанда ұзағынан болсын. Достарымыз сүйсініп, дұшпанымыз болмасын. Іштерінен бәрі сүйсініп жүрсін.